Бөрлі ауданында мешіт жамағаты арасында футболдан ашық біріншілік өтті. Екінші мәрте өткізілген турнирге облысымыздың 7 ауданынан 9 команда қатысты. Аяқтаушылар жарысын өткізудегі басты мақсат ұлтаралық дінаралық татулықты арттыру. Турнирге Бәйтерек, Ақжайық, Жаңақала, Қазталов, Теректі, Шыңғырлау, Бөрлі аудандарының жамағаты қатысты. Басты мақсат бұқаралық спортты насихаттап, салауатты өмір салтын ұстану. Турнир елдегі салиқалы саясаттың арқасында орнаған бірлікті, ауызбіршілікті білдіргендей. Жамағат арасында тек спорттық шаралар емес, құранды мәнерлеп оқудан білім сайыстары тұрақты түрде өтіп отыр. Ал турнирдің қорытындысы бойынша бірінші орынды Жаңақала ауданының командасы жеңіп алса, екінші орын Бәйтерек ауданында, ал үшінші орын Ақжайық ауданына бұйырды. Ал үздік ойын көрсеткен футболшылар түрлі аталымдар бойынша марапатталды. Қазіргі уақытта дін мәселесі өте өзекті ғой. Сондықтан осы дін жамағаттарын арасында дұрыс түсінікті қалыптастырып, спортпен де, діни бір шарамен де, басқа бағыттағы да шаралармен де мешіт жамағат арасында дұрыс дінді қалыптастыру.